Мершин қаласының Ердемли ауданы. Бұл жақта өзіміздің қара көздер толып жүр. Қазақтарымыз бар, татарларымыз бар. Жалпы мына түріктердің де өзі Йорик деген ескі түріктер бар екен ғой. Олардың бәрі сол кезде қарасаң қазақ деп ойлап қоясың, бірақ негізі түріктер екен. Деген қатты ұқсас. Есеңмен біздің тілімізді сақтап қалған оларды. Мысалы түріктерде кенди деп айтады ғой, кендим, кендим. Yani özüm de gözsüz. Aa onlar da özüm de baysan da sınırdık. Özüm de bunları söylüyor gitti. Sonra onlar yaksı deyken iyi deydi o. Bırak kevirleri yaksı de baysan oldu yaksı deyip cevap buraya verildi. Sonundan ortak tilleri var iken sonundan bu adamlar da korkmuş buladı o. Ocak vargana ne isteyeyim, kalay ömür sürüm. Korkmuş yok. Eğer pensiyanız olsa, neyse Karşıstan'da bir kişikirim, dakodumuz olsa. Dakod deyken ne oldu? Almatı'da misal üçün пәтер жалдау қымбат ай, егер пәтеріңіз болса, соны тапсырыңыз да, осы жерге келесеңіз, сол ақшаға осы жерден жалдайсыз да, болды. Арасында кәдімгі ақша алып қойды, сонымен өмір сүре бересіз. Оны не үшін айтып жатырмын? Кішкене көрсін, ыңғайлы ма, ыңғайсыз ба, жаға ма сізге, жақпай ма. Негізі жақпады деген адамды естіген жоқпын. Мен өзім аллергиям бар, сезонный деген, уже қанша жыл болған. Осында келіп мен отырып баратырмын. Содан кейін мына давление деген өзі қалпына келеді екен. Сон тағы да басқа нелер көп нәрсе өткені бұл жерде табиғатымыз ауа таза сонан кейін тамағы таза да табиғи өнімдер біз сияқты жан жақтан әкелмейді өздері өсіреді сондықтан соның плюстары көп сондықтан кімде кім ойланып жатса көп ойланбаңыздар хабарласыңыздар мына телефоныма мен сіздерге айтамын күтіп аламыз көрсетеміз бәрін мына жерде тарихи жерлер өте көп қыдырғанға да адамға не керек денсаулық керек та и тыныштық керек ол осы жерде соның бәрі бар да и халқы да жақсы күлімсіреді жаңағы сондай адамға деген қарым қатынас өте жақсы сондықтан келсеңіздер күтеміз